Қызылорда облысында туристік кластерді дамыту қолға алынып жатыр. Басты нысандардың бірі Қорқыт Ата кесенесі. Жоба индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында жүзеге аспақ. Мамандардың айтуынша, төрт өркениеттің төрі болған Сыр өңірінде туризм кластерін қалыптастыру мүмкіндігі өте жоғары. Бұл өңір шетелдіктер үшін де қызықты болмақ. Ал 2017 жылы аймақ Экспо көрмесінің қонақтарында қарсы алады деген жоспар бар. Сыр өңірінің барлық жеті ауданы Батыс Еуропа, Батыс Қытай күре жолын бойлай орналасқан. Соның бірі Қармақшы. Бұл мекен жергіндігі Байқоңыр, түркі халықтарының әйгілі абызы Қорқыт Ата ескерткішімен ерекшеленеді. Ақмешті атырабының рухани айнасы сырт елден саяхаттап келушілердің де жиі ат басын бұратын жеріне айналды. Оның бір жағында жылма-жыл өтетін Қызылорда облысында, осы Қармақшы ауданында Ұлы Дала сазы фестивалі бүкіл түркі халықтарының басын қосып, мінекей үлкен мәдени іс-шараға айналды. Оған елбасымыздың тағы да үлкен саясаты, Ұлы Дала ел деп айтуының өзі де мінекей осы Қорқыт бабамыздан тағы да бастау алып отқан сынды. Бүгінде Сыр еліндегі Қорқыт бабамыздың ескерткіші бүкіл түркі дүниесіне орталық болады деп сенеміз. Бүгінде мемориалдық кешенді көруге асыққан туристердің қарасы қалыңдай түскен. Есесіне оларға қызмет көрсету жағы да жанданып келеді. Осы маңнан көне шығыстық үлгіде зиярат ету орталығы салынды. Жолаушылардың тынығып, ұзақ жолға көліктерін сайлап алуларына да мүмкіндік бар. Ал жуырда аудан орталығынан бой көтерген зәулім мешітте халық мәдениетінің негізін айқындай түсері сөзсіз. Ең бастысы, ауданның экономикалық тұрғыдан ғана емес, рухани тарихи мұраларының да қайта жаңғыруына жол ашылды. Этномәдени туризмді дамытудың даңғылына түсті. Елбасымыз мешіттік мінәжат ету орны емес, бұл имандылықтың және тәрбиенің негізі деп қараған. Осы жол жастарға жалғасты болады. Әрі қарай осы жол өзінің нәтижесін береді деп ойлаймын. Тарихтан мәлім, Сырдың бойы Сақ пен Оғыздың орталығы болған, Қазақтың байрағы тігілген тарихи шаһарлар мекені. Көнеден сыр шертер ежелгі қалалар мен Байқоңыр ғарыш айлағы сынды нысандар аймақтың тарихи танымдық әлеуетін арттырары анық. Сырттан келген келуші туристер және басқа да қонақтарды күтіп алу үшін қазіргі таңда Тұран экспресс деген пойызы бар, жүргек пойызы. Онда орысша айтқанда гостиница на колесах дейді, ол 5 жұлдызшадан 4 жұлдызшадан тұрады. Кәдімгідей ішінде қонақтар қонақ үй ретінде пайдаланылады. Енді осы алдағы уақытта сонымен тасымалданатын болады. Бүгінде Қорқыт Ата мұраларын ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұралар тізбесіне енгізу, Сыр өңірі ескерткіштеріне дүниежүзілік мәртебе беру жұмыстары жүруде. Ал Экспо 2017 көрмесі аясында елімізге келетін қонақтар Қорқыт Ата кешені мен Байқоңыр ғарыш айлағын тамашалайды деп күтілуде. Бұл ел ішіндегі бар кереметті жаһандық деңгейде паш етудің таптырмас мүмкіндігі болмақ. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, 24 KZ, Қызылорда облысы.